Төменарал ауылдық округі әкім аппарат қызметкерлерімен және аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлерімен бірігіп ауылдағы тұрмысы төмен және отбасы төмен отбасылардың өрт қауіпсіздігі мақсатында тұрғын үйлеріндегі пештер қауіпсіздік мақсатында тексерілді. Және де мұржалар тазалық жұмыстары жүргізілді. Екі мың жиырма екінші жылдың жылу беру маусымы барысында Жаңақорған ауданының азаматтық қорғау органының қызметкерлері Төменарық ауылдық округі әкімдігінің қызметкерлерімен бірлесе отырып, ауылдық тұрғын үйлерде өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау, көмірқышқыл газына уланудың алдын алу, тұрмыстағы электр қондырғыларын дұрыс пайдалану мақсатында үгіттеу түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Осындай профилактикалық іс-шаралар Жаңақорған ауданының барлық елді мекендерінде жылу беру маусымы аяқталғанға дейін жүргізілетін болады.